Арамызға жаңадан қосылған көрермендерге тағы да бір рет қайырлы таң дейміз. Және де біздің студиямыздың қонағымен таныстыра керек. Иә, бүгін біздің студиямыздың қонағы актриса Күнсұлу Тұрғынбекқызы. Күнсұлу Тұрғынбекқызы Мұхтар Әуезов атындағы Қазақ мемлекеттік академиялық драма театрының актрисасы. Көпшілікке концерт жүргізуші ретінде, фильмдерді қазақша дыбыстаушы актриса ретінде жақсы таныс. Арамызға жаңадан қосылған барлық көрермендерге қайырлы таң дей отырып, біз сұхбатымызды бастаймыз. Қайырлы таң, сұхбат. Қайырлы таң, Сұлапай. Бірден шығармашылығыңызға көшейік. Қазір енді театр маусының басталғанына бір айдай уақыт болып қалды. Иә, иә. Биылғы жаңа маусымнан қандай жаңалықтар күтесіз? Біріншіден патша көңілді көрерменге, сосын осы жаңа күн бағдарламасының тұрақты көрермендеріне, Қазақстанның жұртшылығына, еңбектеген баладан еңкейген қарияға дейін барлығына күннің нұрлы болуын тілеймін. Бүгінгі күндеріңіз сәттілікке толы болсын. Мына қонақжай шаңырақтарыңызға шақырып, таңғы сұхбатқа шақырғандарыңызға көптен көп рахмет айтқым келеді. Енді біздің театр маусымы биыл жылдағы үрдісінен сәл кешіңкіреп басталды. Өйткені көрерменнің жаңа бір қойылыммен қуантқысы келіп, менің қатты қуанғаным өзімнің аққайыңдар елінің аппақ қызымын деп еркелеп айтып қоятыным бар. Сол ерке естің бойына қонған Қызылжар деген солтүстік Қазақстан облысына қарасты топырағы асыл жеріміз бар. Сол сар томардан шыққан Қызылжарлық бүткіл алаштың ағайық ақыны қараүлеңмен қамшы өрген Мағжан Жұмабаев сынды атамыздың құрметіне арнап 100 жылдық махаббат деп ол кісінің Жара Злиха мені Мағжанның арасындағы асыл сезім жайында Дулат Исабеков драматург авторы Алма Кәкішева апайымыз қойған болатын. Сол спектакльмен 22-сі күні біздің театрымыз өзінің кезекті маусымын ашты. Енді одан кейін Йонас дейтін азамат келіп, қазір Қорқыттың көрі пьесасын, яғни ол Алла нәсіп етсе осы шығарманы Иран Ғайыптың қазір көркемдеу деңгейінде жүріп жатыр. Өте қызу жұмысқа кірісіп кеттік, сағынып қалған жайымыз бар. Сол жерде Қамқа Қорқыттың анасын беріп жатыр. Соны қазір Данагүл апай Темірсұлтанова бірінші состав дейді, екінші состав. Ол кісімен ондай шығармашылық байланыста болу мен үшін үлкен мәртебе. Ол кісілердің білерім көп. Сондықтан осындай театр қазір қауырт жұмыста. Және де біздің театрымызда биылғы жылы вокал хор деген өте бір керемет. Сахна қозғалысы, сахна қимылы бәрін қатты дайындап жатыр. Әпкелерің қазір вокалмен қатты шұғылданып жатыр. Бұйырса жақсы-жақсы үлкен шығармаларды вокалдан тапсырма қойымыз бар. Виолончельмен, таза, тірі дауысмен дейміз ғой. Алла нәсіп етсе. Осында қуаныштар бар. Дұрыс. Енді біз білеміз, сіз керемет дубляж шеберісіз. Қаншама кейіпкерлердің шет елдік актерлардың дауысын болсын, жаңағы кішкентай бүлдіршіндерге арналған шет елдік бағдарламалардың бәрін сіз аударып отырсыз. Қаншалықты қиынға соғады? Адам өзінің еңбегін, шығармашылығын, жасап жатқан жұмысын қаншалықты сүйеді, оның қиындығында сезбей қаласың. Өйткені мен үшін әрбір көрермен, әрбір тыңдарман өте қымбат. Қатты жақсы көрем. Қазір өзім үшін ғана жұмыс жасамайым. Көгілдір экранға шыққан бетте одан көрермен қандай ләззат алады. Эстетикалық қандай мәдениет тұрғысынан қандай бір өзінде бір ізденістерге түсіре ала ма? Мен үшін өте қатты жақсы көрем. Олай болса, Күнсұлу ханым, біз қазір бейне сюжетке кезек берсек, және де бірнеше минуттардан кейін сұхбатымызды жалғастырамыз. Біраз актерлердің дыбыстайыз, біраз актерлерді. Іштерінде ер азаматтың дауысын дыбыстайтын кездер бола ма? Ер азаматтардың үлкен ер жетіп қалған азаматтарды дыбыстамаймыз, бірақ ер азамат болсам деген арманы бар. Кішкентай балақандардың дауысын дыбыстаймыз деп дейді. Ал осындай ұсыныс келсе сізге, мысалы мультфильм және де драмалық, сол терең ойлы кино, соны екеуінің арасында нені таңдар едіңіз? Маған екеуі де жақ. Мен жалпы мультфильмді ұстағанды жақсы көремін. Дауысқа қатты салмақ түсетін жағдай ол мультфильм. Мультфильмді, мысалы, дауысынды қысып сөйлейтін кездер болады. Ол связка дейміз ғой. Сол связкаға қатты салмақ түсіп кететте, кішкене қалпына келуі біраз уақытты талап етеді. Бірақ дегенмен де, бәрі да жақсы!
Жалпы дыбыстауға қатысты дүнен, оның бәрі мен үшін қызық. Жақсы көрем. Адам, шынымен жақсы көрем. Кейде біреу дубляждың ғана актер болады, біреу киноның ғана, біреу театрдың ғана. Мен үшін ең әуелгі театр және дубляждау. Енді соңғы кезде сериалдарға да біраз түсіп жатырмын, олданып келе жатыр десем. Бүгінгі таңда енді актер болғысы келетін жастар көп. Бірақ дегенмен көбісі енді киноға түсуге құштар болады. Оның себебі не деп ойлайсыз? Мен шынайы өнерді, шынайы өнермен жалған өнерді алмастырып, шатастырып алған, ол жайындағы пікірін өзгерте алмай жүрген арзан қол өнерпаздарға шынымды айтсам, кейде қарным ашады, жүрегім жылайды. Себебі біз мына қозғаушы күш ол өнер дегеніміз. Халықтың бойындағы мәдениетке деген көзқарасты, мәдениетке деген биік сапаның қалыптастыру ол сіздермен біздерге байланысты. Мен үшін өнер Бибігүл апа, мен үшін өнер Ермек Серкебаев, мен үшін өнер біздің театр, АОС театрын, Фарид апайлар, Шолпан апайлар, Ыдырыс ағалар, Ноғайбаевтар. Оның алдында қаншама марғасқаларымыз бар. Міне нағыз өнердің саф алтындары. Тарихқа үңілмеген, әдебиетті зерттемеген, жалпы өзінің әдебиет алыптарын танымайтын өнерде жүрген кейбір өнерпаздар бар. Егер сен өз әдебиетіңді танымасаң, мәдениетіңді байқамасаң, сен қандай өнер адамсың? Өнер адамы әдебиетті де, мәдениетті де қоса көтеру керек. Жас актрисаларға кеңес берсеңіздер. Мысалға, актриса болам деген армандап жүрген қыздарға неден бастауға керек? Мысалға, қай жолды таңдау керек дегенді құпияңызды ашсаңыз. Қыз бала үшін өте ауыр. Абайлап, егер шын мәнде ішінде отың бар болатын болса, ол саған маза бермесе, жоқ, мен осы мен өнерімді алып шығу үшін күрес алатын күшім бар болады деген күннің өзінде ғанақ, ол балаға өнерге жолың болсын деп қана айта аламын. Ал жалпы негізінде әсілінде өте ауыр жол. Айнша актриса екеніңізді бәрі білет, барша қазақ халқы білет. Ал дәл осында әдемі қалпыңызды сақтап қалу үшін жас қыздарға қандай кеңес бересіз? Құпияңызды қалдырмаймыз біз. Қалдырмаймыз қазір. Бірді бір құпия қалдырмайсыңдар ма? Негізгі сұлулық, сұлуынан жылу дейді ғой, ішкі жан дүниең сұлу болатын болса, мен ойлайым, қыздардың басты құралы, сұлулықтың басты құралы имандылықта, тазалықта, қайырымдылықта, мейірімділікте. Тіпті сен ешқандай пошымын келіспей тұрса да, соның өзі жаныңды жадыратады. Ал енді күсі бірге берген қонақтар таңғы әдемі тілегін жолдайды. Қадірлі патша көңілді көрермен, еңбек деген баладан еңкеген қарияға дейін, көп сөз көмір аз сөз алтын дейміз ғой, бірақ ауыз сөз айтқым келеді. Жаратушым, барлықтарыңызды бақытты жолдың жолаушысы болған нәсіп етсін. Сәбилеріміздің түнгі ұйқысы тыныш болсын. Бата беретін қарияларымыздың қатары азаймасын. Еліміздің аспаны ашық болсын. Тамаша. Олай болса, Күтсілу апай, келгеніңізге рахмет. Шынайы ашық сұхбат бергеніңіз үшін рахмет. Талай-талай құпияларды біліп қойдық. Ашып алдық өзімізге, біраз нәрсе біліп алдық. Шында да рахмет. Студиямызға келіп осындай әдемі әңгімеңізбен бөліскеніңізге. Ал біз бағдарламаны ары қарай жалғастырамыз.